Республикалық штаб тасқыннан зардап шеккен халыққа медициналық көмек көрсету мәселесін ерекше бақылауда ұстайды. Медициналық ұйымдар күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Қосымша дәрігерлер мен жедел жәрдем бригадалары тартылуда. Өңірлерде санитариялық эпидемиологиялық ахуалды бақылау және мониторинг күшейтілді. Сонымен қатар жергілікті денсаулық сақтау мәселелері бойынша байланыс орталықтары тәулік бойы жұмыс істеу режиміне көшті. Су тасқынынан зардап шеккен өңір тұрғындары денсаулық сақтау басқармаларының орталықтарына экранда көрсетілген нөмірлер арқылы жүгіне алады.